Республикамыздың түрлі тарауларында 101 батырған Ахметұлы уақиялар әнде жаңалықтарымен эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Ассалому алейкум. Дәстеп бүгін бағдарламамызда. Нүкс қаласындағы ауыр аймақтардағы машқалылар сапластырылмақта. Қарғалпақ тарихы һәм мәдениетінің жетік білімдәні болған Қалла Айымбет 114 жаста. Сәнеміне сөтменен шөлкемлестірілген ілми семинар арқында. Жахан чемпионатында бронза медалын жеңіп алған жерлесіміздің жарыс тәсірлері арқында. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. İnsan жасар екен, өз елінің бас нызамын білуі, біліп қана қоймастан һәр күні конституциялық хуқларынан пайдалана алуы да шарт. Негізінде тек арған нызамымызға сүйеніп қабыл етіліп отырған һәр қандай норматив хүжетлер халықтың социалық тұрақлылығына, халықлар ауыз біршілігіне һәм еміз мүнәсіп болған паруан тұрмысымызға қаратылған. 9 апрель сәнесі бүтіл халқымыздың абадан тұрмысы үшін кепіл болған Қарақалпақстан Республикасы конституциясы қабыл етілген сәне. Орларда байрам ләжлары болып өтпекте хабаршыларымыз сөз етеді. Her bir şahsqa ilmi hem texnikalıq dürütüşlük erkinligi, madeniyatın jetiskeliklerinden paydalanu huquqına kepillik beriledi. Memleket jamiyettin madeni, ilmi hem texnikalıq ravojlanuına gamxorlıq etedi. Qarağalpaqstan Respublikası Konstitutsiyasının 40-cı statyası. Konstitutsiyamız tikarında hemme narseden joqarı bolğan insan onun qadır qımbatı jamiyettegi özgeşe orny hem memleket mapinen insan mapi hemişe joqarı turatıqlığı öz säulenuin tapqan. Mine ısınday konstitutsiyamız bergen imkaniyatlardı jaslar sanasına tereñnen sıñdıru maqsetinde Qarağalpaqstan Respublikası Adalet Ministerliginde Nöks Memleketlik Pedagogikalık İnstitutunun jaslary menen uşrasu şölkemlestirildi. Onda söz alğanlar konstitutsiyanın milli nizamşılığımız tarihindagi hem bugünkü kündegi memleketimizning siyasi turmusunda nizam üstünligin ta'minlovdagi ayrıqça o'rni turalı aytib berdi. Siyasi partiya bu birdek ko'zqarasdagi fuqarolarimizning huquqlarini, demak, jami memleketlik boshqaruvda qatnashi uchun siyasi partiyalarga birlashtiriladi. Necha siyasi partiya bor? 5 siyasi partiya bor. Men sol 5 siyasi partiyani qaraydigan bo'lsangiz, 5-ning maqsadlari har xil. Maksat ulumalı Özbekistan'da ravajlandı bar olatın olmasa, bırak soğan bar ujoları 5 siyasi partiyalıkta 5 türlü. Siyasi partiyaların ağza bulu mәcburi demes, kalemiz benen ağza bulasız, sonuqtan bulardı köz karasları, özümüzün köz karasımızda kaysı mağul olatın olmasa, tosluğunuz mümkün. Yağ, men partiyasız jüremen deyken olsanız, sizde partiyala barıla eşkin mәcburi ete almaydı. Usunda elden tuğulğanımdan baxtiyarman. Sebebi tuğulğanımdan baslap men konstitutsiyada belgilengen bärşe nizamlardan huquqlarımdan paydalanıp kelmektemen. Mäselen atap aytadığım bolsam tuğulğanımdan baslap men jasaw huquqına ie boldum. Hamde jaqsı şaŋaraqta önüp östim. Hamde mektepte ta'lim aldım. Awırıp qalsam meditsinalıq jardemlerden paydalandım. Hamde mine bugün жоғарғы оқу орнында оқып отырман. Мен осындай конституциямызда белгіленіп қойған нызамлардан қанағатланамын. Осы нызамлар декарында еліміздің ұрауажлануына өз үлесімізді қосаман деп сенім білдіремін. Конституция ең бірінші кезекте халқымыздың көп әсірлік арманы болған инсан еркінлігін беру менен бірге милли қадіретлеріміз, үрпәдет, дәстүр һәм рухи мирасларымыздың тікленуінде айрықша әһметлі болып, олардың нызам менен қорғалуын тәмейлейді. Өткерілген ләжда жаслар тұрмысымызда милли нызамшылығымыздың орны қаншалықты дәрежеде жоғары екенін және бір мәрте тереңірек аңлады. Республикамыз бойлап кең түрде белгіленіп отырған Қарақалпақстан Республикасы Конституциясының 29 жылдығы Нөкс мемлекеттік педагогикалық институты жанындағы академиялық лицейде де көтеріңкі рухта өткерілді. Онда сөз алғандар конституцияның дөзілісі белгілі бір мақсатқа бағдарланған, яғни бұлар бұқаралық тыныштық, милли һәм социалық келісім, инсан еркінлігі һәм таңдау еркінлігі, саяси тұрақтылық, абаданшылық һәм экономикалық өсушілік, мемлекет һәм бұқаралардың өз міндеттерінің орындалуынан ібарат келіп аққанда сөз етті. Өз нәубетінде студент жастарды қызықтырған сұрауларына жауаптар алды. Конституция біздерге тикарның құқы еркіндік береді. Бұл мемлекетімізде жасап отырған һәр бір инсанның конституцияны білу вазипасы. Сол конституция арқылы біздер оның тикарында түзілген заңдарға тикарланып,
мамлекетимизде еркин жасай аламыз, һәм дә өзимиздин хукларыбыздан еркин пайдалана аламыз диюбез мөмкин. Бир сөз менен айта турган болсак, конституция тикарынан һәр бир инсанның келешегенең кепиле булып исәпләнәде. Карлбахстан Республикасы Конституциясының 47-нче статьясында булай дилинген. Карлбахстан халкы паралары Карлбахстан халкының милли, мәдәни, рухи тарихын жойтпауы, соларды саклап калуы керек. Һәм милли мәдәниятның сикарынан мәмлекет тарихын қорғалады дилинген. Ягъни өткен әсірден бері сакланып кетерган милли кадриятларыбыз, үрп-әдәтләребез хәзерге күнге дейін сақланып келінбекте. Хақиқатында да инсан дүниеге келуі менен низамлы хуққа ие болады. Оның хуқ һәм еркіндіктері конституция тикарында белгіленген һәм кепілленген. Солай екен, жәмиетте хуқи сана һәм хуқи мәдениетті қалыптастырып бару үшін низам үстінлігін дәмелеу һәм низамшылықты бекемлеу оға да әһмиетлі саналады. Хабарыңыз бар, осы жылдың 16 март санесінде Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлисі Сената кеңесі тарапынан пұқаралар жиылары басшылықтарының уәкілдік мүддеті тәмамланғандығы себепті Өзбекстан Республикасы Конституциясының 105-ші статьясы, сондай-ақ пұқаралардың өзін-өзі басқару ұйымдары хақындағы һәм пұқаралар жиыны басшылығын сайлау хақындағы низамлары тикарында пұқаралар жиылары ақсақалларының кезектегі сайлауы 2022 жылдың май айында өткерілуі бойынша қарар қабыл етілді. Бұл саяси процеске пұқта таярлық көру, сайлауды үлгілі тәрізде өткеру жұмысларына старт берілді. Хабаршымыз Әмудария районы мысалында сөз етеді. Әмудария районында 49 ауыл һәм мәхкәм пұқаралары жиылларында сайлау процесін мақсатқа муафық низам талаптары тикарында өткеру істеріне таярлық көру жұмыстары басталды. Низам тикарында белгіленген мүддет ішінде сайлауды шүлкеместіру һәм өткеру бойынша пұқаралар жиыны, пұқаралар уәкілдерінің жиналысы қарары менен іші топарлар дизілді. Пұқаралар жиылары басшыларын сайлауын шүлкеместіру һәм өткеруге көмектесуші республика комиссия уәкілдері һәм ағзалары сайлауға таярлық істерін жоғары дәрежеде шүлкеместіру, сайлаушылар үшін қолай шариатлар жарату Онда ашық айдылықты тәмейлеу бағдарында өз ұсынысларын берді. Бұдан соң пұқаралар жиыны ақсақалларын сайлауын шүлкеместіру һәм өткеруге көмектесуші республика комиссиясының ағзасы сенатор Батырмат Мұратов басшылығында пұқаралар жиыны басшылықтары сайлауын шүлкеместіру һәм өткеруге көмектесуші райондық комиссия ағзалары қатынасында жиналыс өткерілді. Онда сайлауға даярлық көру һәм оны өткеруге байланысты ахметлі мәселелер туралы сөз болды. Махалле ақсақалын сайлауы мемлекетіміз рәуажлануының жаңа басқышында махалле институты жұмысларының іскерлігін асыру, оның жәмиетлік басқару һәм қадағалау таянышына айландыру бойынша зәрур реформалар дәуірінде өткеріліп атырғанлығы тұрғанлығы. Махаллені һәр тарапылымен қолдап қуаттау мемлекетіміздің рәуажлану стратегиясында да ең ахметлі жөнелсет белгіленгенлігі де осы социалдық саяси процестің жауапкершілігін арттырады. Сол себепті пұқаралар жиыны басшылықтарын сайлауын мақсатқа муафық низам талаптары тикарында өткеру бойынша зәрур шариатлар жарату мәселелері туралы жиналыста вазипалар белгіленді һәм тапсырмалар берілді. Әсіресе бұл процеске жасылардың һәм хайал қызлардың қатынасуын тәмелеу әтіпарлы мәселе екенлігі білдірілді. Әмудария отыманадаге 49-та ауыл ва махалла фұқаралар йығынада һәм сайлау жарайонларыға пұқта тәйоргәрлік көріш, сайлау жарайонларыны намунали тәрзді тәшкіл қылыш ішләрі башлап юборылды. Сайлауны тәшкіл етіш һәмді өткезішті Fuqarolar yig'inlariga har tomonlama ko'maklashish, saylovni o'tkazishda jamoat tartibi va xavfsizligini ta'minlash, saylov o'tkaziladigan joylarda tibbiy xizmat ko'rsatilishini samarali tashkil etish, sanitariya gigiyena talablari va karantin qoidalariga rioya qilinishini nazorat qilish, shuningdek saylov jarayonini keng yoritish bo'yicha alohida vazifalar belgilab olingan. Sondayoq saylovda shulkemestiru ham o'tkiruvdi, fuqarolar yig'inlarini har taraflama ko'maklashuv, jamiyatlik tartibni ham xavfsizlikni saqlov Өткерілет оның орыларда медициналық қызмет көрсету, карантин жағдайларын сақлап, санитариялық гигиеналық талапларды орынлау, һәм сайлау процесін кең үгіт-насихаттау мәселелері бойынша да вазипалар белгіленді. Ауыр аймақларды абат мақанға айландыру. Бүгін инсан қадірі айрықша тұрға алынған мемлекеттік бағдарламаның ең ахметлі басқышларынан. Ауыр аймақлардың ауқалы үйреніліп шығылуы менен дәрхал шешім ізденіп, бүгін басқышпа басқыш жұмыстар қолға алынды. Мысалы, Пайтақ Нөксте 7 аймақтың жағдайы ауыр деп табылды. Бұл мақам пұқаралар жиыларында жасаушы пұқараларды қинап кетірген машқалар басшылық дегені. Солай екен, олардың мұражатлары да етібарда. Пікірімізді хабаршымыз репортажында дауым етеді.
Нүкс қаласы Қызылқұм мақан бұқаралар жиыны ауыр аймақлардың бірі. Әлбетте машқалылар тұрғыларды қинап кетірген мәселелер жетерлі. Солтында Өзбекстан Республикасы президентінің виртуал һәм халық қабылдауханаларына аймақтан біраз мұражатлар келіп түскен. Һәм бұлар үйреніліп шыққанда көпшілігі ішкі жолдар, электр энергиясындағы үзілістер, ішімлік су һәм жұмыссыздық мәселесі екені мәлім болды. Мәселенің дәстепкі шешімі сыпатында әмели жұмысларға да кірісілді. Атап айтқанда, ішкі жолдардың оңлануы қолға алынды. 64 темір бетон бағаналар орнатылып, 35 электр үстірлері оңланды. 3,164 километрлік ұзылықтағы электр тармақлары жаңадан тартылды. 2,5 километр электр тармақлары болса оңланды. Инсан үшін зарыр болған ішімлік су машқаласы да аймақтың ең ауыр ноқаты еді. Жәмі 660 метр ішімлік су тармағы да оңланды. 1,16 километрлік газ трубалары тәртіпке келтірілді. Жайымыздың басынан жауын өтіп бәрі қорқып отыратын еді. Қазір енді шипырланды, сыртлары да бір көрімсіз ахуалда еді. Қазір жақсыланды, әкленіп, фундаментлеріміз там сыртлары сыбалып, краскіленіп, жұда қуаншылымыз, үйіміз шырайлы болып қалды, балаларым қуаншылы. Социалық жәрдемге мұқтаж шаңырақтардың да жағдайы ітібардан шетте қалмады. Іспермерлік қолымнан келеді, дарамат тауып шаңырағымды асыраймын деген бұқаралардың да ұсыныстары инабатқа алынып, 162 миллион сомнан артық мөлшерде кредит ажыратып берілді. Аймақта тігу цехі, кіші қарханалар жайласқан. Солықтан тұрғылардың бұл орларда жұмыс істеп бәндлігін тәмілеу имканияты бар. Бұл өз кезегінде аз да болса жұмыссыздық машқаласының шешілуіне ұнамды тәсір көрсетеді. Қазіргі күнде Қарақалпақстан Республикасы 5-te kooperatif oyuncu işlep durma hazır. Şunun bittesi bana Kızılkum'a uydu. Bir yerde 15 nefer kızı iş bilen təminləb durup biz. Hazır gelecekte 150 kişinin iş bilen təminləşke molcallengen izleneyemiz bitip durdu. O da halası bir iki aylarda içi de onlarda hem işe düşüremiz. Yelimizde, şahın yerimizde, Caylaskan Ünzavut şahındakın aşıldı. Bizi üstünde Ünzavut aşılganı konuştumun. Hem yüzünüz дарамат тауып, мен үйімнен кіріп шығып жүргеніме қуаншылымын. Айлықтайым сол уақытында. Мен сияқты өзіме ұқсаған жас семьялы һәм жас балалар өзіме семьясына дарамат келдіріп атыр. Мұражатлар, машқалалар һәм мәселелер, инсанның тұрмысын жақсылау үшін білдірілген ұсыныстар һәм пікірлерден ібарат. Біздің аймақта 8540 бұқарадан ібарат болып, 1540 ханадан һәм 1800-ден астам шаңырақ бар екені анықталды. 4 тайфаға бөліп үйрену нәтижесінде жұмыссыздар саны 280-ден астам бұқара екені анықталды. Осы бұқараларымыздың бәндлігін тәмілеу мақсатында үйме-үй жүріп үйреніп, бүгінгі күнде міне кооперацияны жолға алып бастап отырмыз. Бұл кооперация тігушілік бойынша. Міне Қызылқұм аймағында көріп өткеніңіздей жерді аукционға қойып қойдық. Қазіргі уақытта жұмыс алып барылып жатыр процесс. Құда қаласа ниет қылғанбыз сол жерге 100 орындық тігу ханасын ашу. Һәм бұл бізге 100 орынды, 100 бұқарамызды бәнд қылуды әмелге асырады. Бұдан тысқары біздің аймақта промзона болып, аймағының ярым бөлігі. Біздің аймақта 98-ден астам ірі қарқана орылары бар, іс алып барып жатқан. Сол ірі қарқана басшыларымен сөйлесіп, бірнеше бұқараларымыздан жұмыспен бәнд етуге ерістік. Солай екен Қызылқұм көп өтпей абат мақанға айланады, өйткені мұражатлар ітібарда. Коррупция тамыр жайған жерден рауажану да жырақласады. Бұны тура аңлау, бұл ұнамсыз әлетке қарсы тұру мақсатында 15 марттан 15 апрель аралығында елімізде мемлекеттік салық қызметі органдарын коррупциясыз системаға айландыру айлығы деп жарияланған еді. Осы мұнасибетпенен республикамыз көлемінде тарау қанегелері арасында түрлі бағдардағы үгіт-насихат жұмыстары әмеле ләжлар шүркеместірілді. Хабаршымыз сөз деді. Сіз спермен яки бизнесменсіз, салық ұйымы тарауы менен әлбетте тығыз бірге ісілесуіңіз шарт. Назам тикарында өз құқығыңыз шеңберінде әрекет ету сіздің вазипаңыз, ал салықшының жұмысы сізге әмели жәрдем беріп, салық системасындағы жеңілдіктерді ұсыну һәм жұмысыңызды басылауға көмектесу. Бірақ осы қатынастар арасында коррупциялық әрекетті болдырмау екі тарапты да талап етіледі. Бұл бағдарда тарау қанегелері арасында тұрақты түрде әмели ілажлар өткеріліп барлық
қарылады. Мәселен, өткен 2021 жылы Қарақалпақстан Республикасындағы мемлекеттік салық ұйымларында жамы 140 профилактикалық ләжлар шүлкеместірілген, 125 қызметкер менен индивидуал тәрізде сөйлесулер өткерілген болса, 1786 мәрте қызметкерлерден кепілдік һәм тілхатлар алынған. Бұл істердің дауамы сипатында 15 марттан 15 апрель аралығы тарауда коррупцияға қарсы күресуге қаратылып, айлық шеңберіндегі әмели ләжларда тарау қызметкерлерінің өз кәсібіне шын ықыласы менен кірісіп, салықшы іспермеңге көмекші идеясы менен жұмыс алып баруға бағдарлау істері әмелге асырылмақта. Спермелер мен сөйлесулер, ұшырасулар өткеріліп, олардың жұмысларындағы машқаларды низам шеңберінде шешіп беру жолдары үгіт-насихат етілмекте. Нәубеттегі ұшырасудың да мақсаты тарауда коррупциялық жағдайларға қарсы тұруға бағдарланды. Онда сөз алған құқық қорғау ұйымы қызметкерлері бүгінгі күнге келіп, салық тарауында жұмыс алып барып отырған қызметкерлер арасында коррупциялық әрекеттердің аз да болса болып тұрғандығы, бұл жинаятлар өз уақытында анықланса, низамға бола жинай жуапкершіліктің бар екенін мысалдарменен келтірді. Бұндағы тек арғы мақсатымыз сол салық органдары қызметкерлерін халалық вакцинасын енгізу, әмде олар халы коррупция қарсы иммунитетін күшейту мақсатында профилактика жұмыстары һәм үгіт-насихат жұмыстары алып барылмақта. Әлбетте бұндай семинар һәм үгіт-насихат жұмыстары құқық қорғау ұйымдарымен бірлікте алып барылмақта, әмде аймақларда салық төлеушілерге сауда орнына ауқатлану өзінің жұмыс алып баратын орларына барып, өзіміздің таярланған плакатларымыз, буклеттерін, яғни тарқатпа материалдарымыз беріп, салық төлеушілерге де со бір ай өткеріп жатқан айлық шеңбер айлығын жариялау дауам етпекте. Яғни бұндағы мақсатымыз, салық төлеушілерге жеткізгендегі мақсатымыз, бұл егер де салық төлеушіге салық қызметкер органлары өзінің лауазым уәкілдігінен пайдаланып, қандай да бір коррупцияға байланысты дәмегөйлік, яғни низам бұзушылық халатлары садыр етілген жағдайда тарқатпа материалы көрсетілген мәнзілге, яғни латын әріпілерімен ДСК антикоррупция бот телеграм мессенджер арқылы, ямаса өзімізде орнатылған сен телефон номер арқылы сондай коррупцияға байланысты жағдайлар анықталған жағдайда хабар берілуі бойынша салық төлеушілерімізге де жайларда түсінік жұмыстар әмде тарқатпа материалы тарқатылмақта. Үгіт-насихат істері арқылы тарау қызметкерлерін сергеклікке шақыру, өз ісіне пидайы, хадал кірісуге жол жоба беру нәзерде тұтылған. Бұл үгіт-насихат істері тек бір ай дауамында емес, бәлкім тұрақлы түрде дауам етуі керекілігі ләж барысында тарау басшылары тарапынан белгілеп алынды. Мемлекетіміз басшысы тарапынан халықтың мұражайлары мен есесу системасының жолға қойылуы орыларда пұқараларды қинап кетірген мәселелерді басқышпа басқыш сапластыру мүмкіниетін бермекте. Пайтақтымыздағы Әмудария мәкәм пұқаралар жиынында жасаушы халықтың тілек өтінішлері есапқа алынып, бұл жердегі мал базары өз жұмысын қайта бастады. Халқымыздың күн көрісі, тұрмысы шаруашылықпенен де тікелей байланысты. Бірақ соған қарамастан үсі күнге шеген пайтақтымыздың бір ғана орнында, яғни Таслақ ел атында мал базары болған болса, ол да қаридарлардың талабын қанатландыра алмай келді. Нәтижеде шаруа малларын сатпақшы яки сатып алмақшы болған пайтақтымыз тұрғындары басқа райондардың базарларына баруына тура келер еді. Бұдан бірнеше жылдар алдын айрым себептерге бола жабылып қалған Әмудария мәкәм пұқаралар жиыны аймағындағы базарды қайта шөлкемлестіру бойынша келіп түскен мұражатлар көріп шығылғаннан соң, Нүкіс орайлық диқан базары акционерлік жәмиеті бұл жерде құрылыс оңлау жұмысларын әмелге асырғаннан соң мал базары жұмысы қайта тікленді. 2012 жылы өзінің іскерлігін тоқтатқан Саранша мал базары бүгінгі күнге келіп қайта өзінің іскерлігін бастап отырды. Бұл жердегі аймақтағы тұрғындардың ілтимасына көре, сонымен бүгін әр аптаның 5-ші күні бұл жерде мал базары өзінің жұмысын алып барады. Сонымен бірге бұл базар аймағының бір бөлігінде халыққа қолайлы шараптар жарату мақсатында халыққа арзан түрде азық-түлік өнімдері ярмаркасы шөлкеместіріліп барылады. Бұл жерде алыс жақыннан келетұғын қара мал һәм қой ешкі сатушылар үшін біраз мүмкіндіктер жаратылған. Соныңменен бірге от шөп сататұғындар үшін де арнаулы орын белгіленген. Диққатымызды тартқан және бір нәрсе базарда жаңа технологиялардың һәм инновациялардың пайда болуыменен байланысты. Шаңырақ бизнесін жолға қою арқылы өздерін бәнт еткен пұқаралар малларға жұғымлы от шөплерді үйлерінде өсіріп базарға алып шыққан. Ал және бір орында болса жеке істермен Калифорния жауын құртын көбейтіп, технологиясын қалеушілерге жеткеріп беруге таяр екенін білдірді. Біз биогомыз алып келгенбіз, шаңырақ бизнесіміз бұл Анжаннан қызыл
kurt deb aytiladi. Soni olib baqib, suv men biznes istab atırmız. Unumdarlığımın da toprak neler çıkarıp bilet, yerge tögün. Bu da sauda bolat jaqsı. Bazar kalpına, kalağın ortasına jaqın boğalı, kolaylı. Bazarın aşılığında öte kuanşılımız bizler. Айтымдыкке мына алдымыздан ойтып атып да. Һәр аптаның жума күлләре шөркемнестерле тугын мал базарына келүчеләр өчен арзанлаштырылган азык-аукат өнүмләре сауда ярмаркасын үткәрүдә күздә тутылган. Ашыл батырды, бу үлкен бер халкыбыз өчен куанычлы көн. Менә мал базардан башка да бүген менә базар җәмәгатьчелегенә үлкен рәхмәт әйтәм менә халкыбызга арзанлаштырылган Ахмай сатып атыр, тум шекер сатып атыр, арзан жада халкыбыз үчүн колай алып кайтуудун өзү эм мына халкыбыз келип сауда иштеп атыр. Мал базарда да үлкөн сауда болуп атыр базарыбызда да. Нүкс урайлык дыйкан базары акционерлик жамияты бул базар аймагында жаңадан сауда һәм жамиятлык аукатлануу орунларын ашууну режелештирмекте. Ilimge bağışlanğan ömür. Qaraqalpaqstan Respublikası tarihi hem medeniyeti memleketlik muzeyinde milli folklorumuzdun jankeri Qallayınbetovtun 114 yıllığına arnalgan ilimi seminar suatamada şölkemlestirildi. Haqiqatında da Qaraqalpaq xalq danalığının tikarın saluda, tarihimizdun, medeniyetimizdun ısı künge şekem jetip keluinde hem kelecek avlatqa jetkeruide filologiya ilimlerinin doktoru profesor Qallayınbetovtun minnetleri bahasız. Qallayınbetov Qaraqalpaq xalqının mədəniyyəti, tarixi, ауыз екі әдебиетін, сол дәуірдегі халқымыздың салт-дәстүр һәм басқа да вақиғаларды кітапқа түсірген хақиқи ілім педагогы. Фольклоршы Қарақалпақ тіл ілімінің әдебиетінің, мәдениетінің, тарихының раважлануына үлкен үлес қосқан алым, қиын қыстаулы дәуірде жасаса да, халқы үшін жемісті мінет етуден шаршамайды. Ол 20-шы әсірде Қарақалпақстан өлкесі бойлап өткелген этнографиялық экспедицияның қатынасушысы болады. Осы экспедицияда жүріп, халқымыздың бай ауыз екі һәм Milli miraslarını jinauğa ülken ülüs qosqanlığı ötkerilgen ilmi seminarda ilimpazlar tarafından eske alındı. Birinci ağartuvşi olar. Birinci pedtechnikumdu bitirip, sol muzeyge kelip, tapqan zatlarını sizlerge berip, ol ne üçin qallağa jağa Melkoppen birge jürgen da 28-29 yıllar. Kenje Ubaylayevan birge jürgen. Ne sol alğan zatlardı endi bularda zorlığan bolğan sol dövrde. Bay adamların kızlarının sevgililerin indi var kitaplarda reprezentatif dövür koyundu. Soların ben hani Törkül'deki Sarski Sirkop'a tıkıp koygan sonra bir kerek bolar dep. Hem müzey boldu. Yendi 29 yıl dedi müzeyde. Bırak arşiv belgelerinde keyingi vaqtına çıkkanda 28 yılı başlanganda özi zatlardı bir jinap körgü kılmagan bırak Son müze hesabında tayarlagan. Ne üçün? 28 деп атырмын. Себеби общество изучения Өзбекстана деген чөлгөм ашылган Ташкентте да. Сөтүп бу жакка да ұсыныс кылган. Қарақалпақстанда өлкөтану жамияты болсун деп. Энди Өзбекстандан бурун Қазақстан актив кылып 28 жылы жаңагы общество изучения Қазақстана деген жамият келип Мелковтун башчылыгында затлар жыйнай баштаган. Қарақалпақ халкынын аткаруучулары, файлдорунун аткаруучулары болған жыраулардың, бақсылардың генеалогиясын бірме-бір ислеп, соны келешектегі әулетқа қалдырып кеткен үлкен ілімпазлардың бірі. Қалайымбетов тек қана өтміштегі фольклорларды, өтміштегі фольклорлық үлгілерді, ямаса өтміштегі тек бір сөз, көркем сөз өнерлеріне диққат аударумен шектеліп қалмастан, Ол өзінің замандағы фольклорға да ең бірінші диққат аударған Сезгір Ханиге. Міне, қазіргі заманда осы мәселе қалып кетті ол. Міне, Қалайынбетов өзінің заманда көплеген күлдіргі сөздерді, ұшырма сөздерді, көплеген қосықтарды, халық қосықтарын заманауи темадағы, қалқос темасындағы мәселен анекдоттары әрқилі. Сол дәуірде, ұрыс дәуіріндегі неге тиісілі, һәм ұрыстан соңғы дәуірдегі неге тиісілі, көп қана үлгілерді жинап, кейінгі әулетке қалдырып келді. Бұл жүйе дұрыс еді. Фольклорымызды арғасы есепланған Қалайынбетов ең қиын машақатлы жылдарда әдебиет ілімі майданында өзінің бар күш қайратын жұмсауға бел байлаған ілімпаз біріншілерден болып халық дөрекпесін жазып алу, топлау һәм оны ілімі жақтан үйренуді басылы мақсет еткен. Өз өмірін Қарақалпақ халқының ілімі, мәдениеті, тарихына байланыстырған белгілі ілімпаз
филология ілімдерінің докторы Қалы Айымбетовтың осы Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениеті музейінің шөлкелместірілуінде де үлесі үлкен. Міне сәне мінасебеті мен бұл жерде осы ілімпаздың өміріне бағышланған арнаулы мүйіш шөлкелместірілген. Бұл мүйіште болса оның пайдаланған бұйымлары һәм қол жазбалары сақланған. Бұл хақында тереңірек білу үшін музейдің ілімі қызметкерімен сөйлесеміз. Бұл мүйіште шөлкелместіру қандай болды? Сонымен бірге бұл ілімпаздың қандай мінетлері сақланған музейде? Бұл мүйішті шөркемлестіру біздер үшін өз-өзінен келіп шықпады. Себебі бұл инсан, яғни ілімпаз Қалы Айымбетов біздің музейіміздің ірге тасын қалаушы инсан десек те болады. Себебі бұл музейдің ашылуында 1929 жылы өлкетану музейі болып ашылуында оның үлесі үлкен. Осы музейге дәстепкілерден болып экспонат жинаған осы инсанның, яғни Қалы Айымбетовтың қазіргі уақытта өзінің осындай пайдаланған бұйымлары, экспонант ретінде, яғни машинкалары, қолжазбалары, һәм де жеке бұйымлары экспонант ретінде сақлануы музей қызметкерлері үшін айрықша мақтаныш десек болады. Және де оның 30-дан асылам музейімізде бір қанша бейбаха минетлері, дөретпелері, халық аузынан жинаған халық түрданалары сақланбақта. Ілімпаз халқымыздың ауызекі әдебиятын қатқа түсіру менен алпамыз едіге дастарларын белгілі жыраулардан жазып алған кітап етіп баспадан шығарған, һәм өзі де бұл дастарларды ятқа білген. Қалы Айымбетовтің ең ірі мінетлері халық даналығы, қарақалпақ фольклоры, өткен күндерден елестер атлы үлкен әдеби ілімі тарихи топламларында өз көрінісін табады. Қарақалпақ фольклористика ілімі тарихи аспанның жарық жұлдызынан қалған мираслар бейбахалығы менен бәрхама қадірлі һәм орнын жойтпайды. Бұндан үш әсір алдын кітаплар қандай көріністе шыққан? Олар бүгінгі күнге шекем жетіп келген бе? Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінде болып өткен кітаплар көргізбесінен тайланған хабаршымыздың репортажында бұл сұрауға жауап аласыз. Кітап инсанға дүнияның ашылмаған сырларының ашылуына көмектесуші келді. Ол сондай сусын рухыңды байытады. Бердақ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің мәлімдеме ресурс орайында өткерілген кітаплар көргізбесі міне сондай кітапларға толы болды. Бұл кітап көргізбесі алдыңғыларынан бүткілі өзгеше. Анығырағы, бұл көргізбеге үш әсір алдын баспадан шыққан кітаплар қойылды. Көргізбеден жақсы өтіп отырыпты. Міне, көргізбеде жұда бір ескі кітапларды көріп, біздер хайран қалып отырмыз да. Мәселен, міне, ескі орыс тіліндегі кітапларда бұл жерден орын алған ұлыма кітапханаға бұл кітаплар қалай келіп қалған? Бұлардың тарихымен қызықтыңыз ба? Ұлыма тарих хақында хабардарсыз ба? Кітап мұрағаттығының бүгінгі атамасы кітаплар һәр бір мемлекеттің өнесі мәдени мирасы деп атағанбыз. Һәм де бұл жерге біздер өзбек, қарақалпақ һәм де шетел әдебиетлерінен көргізбелер шөкілместірдік. Сонымен бір қатарда бізде мәлімет ресурс орайымызда 550 мыңнан астам фондтың ішіндегі ең ескі һәм де кем ұшырайтыған кітаплардан көргізбе шөкілместірдік. Сіздің сұрағыңызға жауап ретінде, мәселен, бұны оқушылар да сұрап жатыр. Азалы бері көргізбеге келген оқушыларды да бірін-бірін түсіндіріп жатырмыз. Бұл кітаплар 1873 жылы Қарақалпақстан Республикасының арқа тарихы Петр бірінші патшалығына қарам болған жылдары сол кездегі әскерилер, зиялылар алып келіп оқыған деген мағлұматлар бар. Һәм де осы зиялылардан қалған кітаптар деп ойлаймыз. Бұны тарихи романдарда, тарихи кітаптарда оқысаңыз, азғантай ұшлығын көрсек болады, содан түсінсек болады. Бұл кітапларды шөкілместіріп, бұларды жастарға көрсетудегі мақсатымыз жастарымыз біздердің ата-бабаларымыздың да сауатлы, білімді болғанын, һәм де өздеріміздің мінерлігімізге мирас кітаплардың қайсы кітаптар екенін көріп үйрену үшін осы көргізбені шөкілместірдік. Көргізбеге қойылған кітаплардың ішінде ең айрықшасы мына ескі кітаплардың ішіндегі көлемлі кітап. Мына кітап диққатымды тартты. Бұл кітап Тикарнан Нью-Йоркта 1928 жылы баспадан шыққан. Мағлұмат орнында айту керек, бұл кітапта 1928 жылға шекем дүния жүзінде баспадан шыққан кітаплардың тізімдері орын алған. Әлбетте, кітапты сүйуші инсанлар тарапынан жаратылған бұл кітап адамларға кітапларды қай жерден табу керек, қандай кітаплар шықты деген мағлұматларды тез арада тауып алуға жәрдемдескен. Кітап құмар жастар көргізбе үшін айрықша таярлық көрген. Өздері оқыған кітаплардан
үзінділер, қаһармандардың монологларын айтып, қатынасушыларды кітапты көп оқуға шақырды. Бұл ілажда біз студент жаслар өздерімізге жүде үлкен зауық алдық. Себебі, әр біріміздің көз алдымызға кітаплар көргізбесе дегенде, бірнеше жыл алдын басылып шыққан, әмде өзіміз танитын инсанлардың кітапларын көз алдымызға келтіреміз. Ал бүгінгі кітаплар көргізбесе, басқа кітаплар көргізбесінен өзгеше болды. Себебі, бұл кітаплар көргізбесінде бірнеше әсірлер алдын баспадан шыққан, әмде сырт ел әдебиеті өкілдерінің де шығармаларын көруімізге болады. Әмде біз студент жаслар бұл кітапларды біріміне қолларымызға ұслап, оларда жазылған дүретпелерді сол әдебиет өкілінің хамде жазушының күйіл кешірмелерін өз көздерімізбенен, хаттеку жүрегімізбенен де сезе алдық. Бұндай кітаплар көргізбесінің өткізуі біз студент жаслар үшін да бір үлкен мотивация, хамде қолдап-қуатлау болады десем, ешқандай асыр айтқан болмаймын. Оқыған озар, оқымаған тозар. Дұрыс. Кім көп кітап оқса, оның жәмиетте тұтқан орны да біреулі болады. Айтар сөзін тауып, біліп айтқан инсан әлбетте жеңіске жетеді. Бұны көргізбеге қатынасқан әр бір инсан терең аңлап жетті. Осы жылдың 1 апрель сәнесінен 1 майға шекем айрықша жағдайлардың алдын алу һәм бұқаралық қорғану айлығы деп жарияланған болып, осы декарда орынларда түрлі бағдарда ілажылар өткеріліп жатыр. Пайтақтымызда бірқатар мемлекеттік мекеме қызметкерлерімен біргелікте айлық шеңберінде өткерілген ілажылар 3 басқышта өз ішіне қамтыды. Дәслеп халық білімдері бөліміне қарасты 2-ші санлық әлі келестірілген мемлекеттік ұлыма білім беру мектебінде Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар мемлекеттік системасы құрамына кіруші министрлік мекеме әмде Нүкіс қаласы барлық район әкімдіктерінің бұқаралар қорғану бойынша жауапкер қызметкерлерімен жиналыс өткерілді. Онда Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар басқармасы тарапынан жасалған баянатлар тыңланды. Атап өтілгеніндей, табиғи техноген апатшылықлар жүзеге келуімен байланысты айрықша жағдайларда бұқаралар қауіпсіздігін тәмелуде ең алдыменен бұқаралардың білім һәм көлікбелерін арттыру зарыр. Бұдан соң мектептің оқу класларында ашық сабақлар шөлкеместірілді. Олардың барысында мектеп оқушыларына табиғи һәм техноген апатшылықлардан қорғану, дұрыс әрекетлену бойынша түсіндіру істері алып барылды. Сондай-ақ жер сілкінуі жүз бергенде мектеп оқушылары һәм мұғалімдердің әрекетленуі әмели көргізбелі шыныулар арқылы сынақтан өткерілді. Шатыр құру, ойыпты сапластыру, һәм жәбірленушіге бірінші шпакерге шекемгі болған медициналық жәрдем беру бойынша өткелген ілажылар қатынасушылардың өз білім һәм көлікбелерін және бір мәрте тәжірибеде қолдануына мүмкіндік жаратты. Мектебімізде айрықша жағдайлардың алдын алу бойынша жас құтқарушылар клубы шөркемдестірілген. Һәм жас құтқарушылар клубында айрықша жағдайлардың болған уақытта халық қауіпсіздігін қорғау һәм бірінші медициналық жәрдем көрсету бойынша түсінік жұмыстар алып барылды. Һәм соның менен бірге біздер жас құтқарушылар көріктаңлауына туран топарымыз һәр жылы белсене қатынасып келатыр. 2021 жылы өткерілген жас құтқарушылар көріктаңлауында белсене қатынасып, қала һәм республикасы басқышында бірінші орынды иеліп, Өзбекстан республикасы басқышына жолдама алып, һәм белсене қатынасып, өз күшін көрсетіп, сыйлы орын алуға мәссәр болдық. Бұдан соң аймақлық арнаулы уазыпаларды орлаушы құтқару отряды һәм Нүкіс қалалық 2-ші өрт құтқару бөлімі, Нүкіс қалалық санитария-эпидемиологиялық тыңшылық һәм жәмиет саламатлық бөлімі, республика қыстаулы медициналық жәрдем көрсету ілми әмели орайы Қарақалпақстан филиалы қызметкерлері тарапынан аспап үскенелер көргізбесі өткерілді. Шпакерлер тарапынан азық-ауқат өнімдерінен қалаға зәһәрлену һәм ботулизм кеселігінің алдын алу, бұндай жағдайда қалай әрекеттену зәрілігі бойынша көргізбе құралы жәрдемде берілген түсінік ісілері қатынасушыларды дұрыс ауқатлануға бағдарлауды айрықша әһметлі болды. Оқу әмелиятында осы мектепте жол қойылған, яғни бүгін күнде әмелігі асырылып атырған осы бұқаралық қорғану күніне арналған әмде айрықша жағдайлардың алдын алу, бұқаралық қорғану айлығына арналған оқулы сабақтықлар үйреніп шығылды. Сол үйрену уақытында сол тиісті мекеме шөкімдерден өздерінің қызықтырған сұрауларына жауаптар алып, алдағы уақытта да бұндан да жақсылау бойынша пікірлер алмасылды. Бұл ілаж 500-ден астам қатынасушыларды өз атырапына жәмледі. Демек, айрықша жағдайлар бойынша ұсыншама халықтың білім һәм көлікбелері арттырылды деген сөз.
Осы жылдың 2-10 апрель күндері аралығында Бірлескен Араб Әмірлігінде қылышпазлық бойынша жастар арасында жаһан чемпионаты болып өтпекте. Қызлар ортасында сабля бағдары бойынша жарысқа түскен Қарғалпақстанлы Зайнап Дайбекова бронза медалын қолға кіргізгенлігінен көпшіліктің хабары бар. Хабаршымыз Нөкіс халықаралық аэропортында оны салтанатлы түрде күтіп алды. Әлбетте спорт елімізді дүния жүзіне танытатын жетекші тараулардың бірі есепланады. Біз қазір Нөкіс халықаралық аэропортындамыз. Бұл жерде еліміз байрағын көклерге көтеруге мұнасып үлесін қосып келатырған жас спортшы Зайнап Дайбекова, жақынлары, ұстаз тренерлері һәм кең жәмеетшілік өкілдері тарапынан мұнасып түрде күтіп алынбақта. Зайнап Дайбекова мемлекетіміз спорты тарихында олимпиадада қылышпазлық спорт түрі бойынша қатынасқан ең жас спортшы. Сабля бағдарында қатынасқан һәм шерек финалға дейін жетіп барған ең бірінші спортшы қыз ретінде орын алғанлығынан көпшіліктің хабары бар. Жас спортшының қолға кіргізіп атырған табыслары бүткіл халқымыз үшін үлкен мақтаныш. Бірлескен Араб Әмірлігінде өткерілген қылышпазлық бойынша жастар арасында жаһан чемпионатында спортшымыз 3-ші орынды иелеп, бронза медалын қолға кіргізді. Спортшы салтанатлы күтіп алынар екен, онда жиналғанлар Зайнапты қолға кіргізген табысыларымен құттықтап, алдағы жарыс һәм чемпионатларда да жоғары нәтижелерді иелеуіне тілектестік білдірді. Жарыс да қиын болды, себебі олимпиададан кейінгі орында тұратын бұл жаһан чемпионаты дүниенің барша мемлекеттерінен ең күшті спортшылар келіп қатынасады. Бұл жарыста 150-ге жақын қыз спортшылар қатынасты. Солардың арасында 3-ші орын алғаныма да қуаныштымын. Бірақ құдай қаласа, кейінгі жарыста 6 медаль қолға әрекет етемін. Әлбетте, бұл жетістікке құрметті президентіміздің біз жастарға, спортшыларға қаратып отырған ітвары, тренерлеріміздің тынымсыз минеті, ата-анамыздың дуасы болып есепланады. Тренерлеріме, ата-анама, құрметті президентімізге, спорт министрлігіне, Олимпия комитетіне, халықаралық қылышпазлық федерациясына, Өзбекстан қылышпазлық федерациясына, барша-баршаға өз миннетдарлығымды білдіремін. Бұл жетістіктеріммен тоқтап қалмаймын. Дәхалес олимпиадада да еліміз байрағын көктерге көтеріп, медальдармен қайтуға әрекет етемін. Әлбетте, һәр бір ата-ана перзентлерінің нәтижелері қолға кіргізген табысларын көргісі келеді, һәм оны мақтаныш етеді. Сол сияқты Зайнаптың да анасы қызының табысларыменен барқылы мақтанып жүреді. Бұл тек қана қызымның ғана жетіскерлігі емес, бүткіл халқымыздың жетіскерлігі. Халқымыз қолдап қуатлап, дуа қып тұрыпты. Халқымызға үлкен рахметімді айтамын. Спортшыларға, жастарға тұвар қаратып, сондай шарт-шараптар жаратып беріп отырған президентімізге рахмет. Елімізде спортпенен шұғылдану үшін жетерлі дәрежеде имканиет жаратылар екен, жас спортшыларымыз жетілісіп шығуда дауым етіп, еліміздің абырайын дүние ареналарында мұнасып қорғауға әрекет ете береді. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан орын алған хабар һәм репортажлар міне осылар еді. Әдеттегідей алдында хабарай жөндегі мағлұматлар менен танысасыз. Және жаңа хабарлар менен көрскенше саламат болу. Қарғалпақстан хауа райын бақылау орайыныңызге берген мағлұматына қарағанда 9 апрель күні республикамыз аймағында хауалыға бұлтлы болып, айрым жерлерде азы кем оқтарда жауын жауы күтіледі. Құбыла шығыс тәріптен секундына 7-12 метр тезілігінде самал еседі. Айрым жерлерде самалдың тезілігі күшейіп 17-22 метр секундқа жетеді. Шаңылы боран болуы күтіледі. Сүрттегі сілігінде хауаның температурасы түнгі уақытлары 6-11, күндіз 18-23 градус, жылы болады. Мойнақ қоңыратан бұз отарияларында түнде 8-13 градус, күнді 23-28 градус, жылы. Қалықөл Шоманай Қожелі районында 10-15, күнді 24-29 градус, жылы. Тахетаски Елянны Күсі районында 10-15 градус, жылы, күнді 24-29 градус, жылы. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай районында түнде 8-13 градус жылы, күндізгі уақытлары 23-28 градус жылы болады. Әмудария Беруни Еліқала һәм Төрткөл районында түнде 12-17 градус, күндіз 26-31 градус жылы болады. Алпайда Құмыз Нөкіс қаласында 12-14 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 26-28 градус жылы болады.